Сарыағашта шипажай стандартын жаңа деңгейге көтерген «Төре Делюкс» шипажайына қош келдіңіздер! Сарыағашта жаңа, таза, заманауи шипажай іздеп жүрсеңіз, сіздерге жаңадан ашылған «Төре Делюкс» шипажайын ұсынамын. Бұл шипажай бір мезетте 170 адамды қабылдай алады. Төрт қабатты, іші кең, бәрі жаңа. Әрбір деталі жайлылық пен эстетикаға мән беріп жасалған. Әсіресе мейрамханасы ерекше. Күнделікті төрт мезгіл тамақты меню арқылы өзіңіз таңдап ішесіз. Барлық ем-шаралар нөлінші қабатта, толық жабдықталған емдік корпуста жүргізіледі. Шипажайда өз ісінің мамандары, білікті дәрігерлер мен тәжірибелі медбикелер жұмыс істейді. Қажет болған барлық ем түрін осы жерден таба аласыз. Ең басты жаңалықтардың бірі – жаңадан іске қосылған АМОК аппараты. Бұл аппарат жылына бір рет ағзаны терең тазалауға арналған. Өтті тазалау емінен кейін АМОК арқылы созылмалы іш қату, ас қорыту жүйесіндегі мәселелерді жеңілдетіп, ішек жұмысын жақсартуға болады. Ал енді бағасына келсек, шипажайдың ашылуына орай арнайы жеңілдіктер бар. Екі адамдық полулюкс бір кісіге күніне 22 мың теңге, ал үш адамдық номер бір кісіге 20 мың теңгеден басталады. Осы бағаның ішіне төрт мезгіл дәмді тамақ, 30-ға жуық медициналық ем-шара, бірнеше профильдегі дәрігерлердің консультациясы, 10-ға жуық релакс қызметтері, бассейн, фин саунасы, түрік хамамы, тұзды шахта, шунгит кабинеті, кинозал, караоке, мәжіліс залы, жаттығу залы кіретін болады. Егер сіз жаңа форматтағы, толық сервисі бар, жоғары деңгейлі шипажайда демалғыңыз келсе, «Төре Делюкс» дәл сізге арналған. Шипажай Сарыағаш курорт аймағында, орталыққа жақын жерде орналасқан. Видеоға лайк басып, Сарыағашқа бірге барғың келетін досыңызға жіберіп қойыңыз. Орын брондау үшін профильде көрсетілген нөмірге хабарласыңыз.